Маңызды жаңалықтардан бастайық. Қарағандыда Экспо 2017 халықаралық көрмесіне сыйлық ретінде Орталық Азиядағы ең ірі күн электр станциясының құрылысы басталды. 139 миллион евроны құрайтын алып станция Саран қаласында бой көтермек. Ал жобаны Чехия, Словакия мен Германияның инвестициялық тобы қаржыландырады. Аймақ басшысы құрылыстың басталғанын салтанатты түрде мәлімдеді. Электр станциясы тек Қазақстанда ғана емес, барлық Орталық Азиядағы ірі жоба болып саналмақ. Құрылысты СЭС Саран мердігер компаниясы мойын алды. Ал жобаны іске асыруға Германияның Schneider Electric пен Grass Engineering ірі серіктестер атсалысады. Өңір басшысы бұл идеяны жүзеге асыру үшін 7 жыл жұмсағандарын айтады. Баламалы энергияны алға қарай дамыту жөніндегі тапсырмасын орындаудағы тағы да бір қадамды жасап отырмыз. Алғашқы қадамды жасап отырмыз. Бүгін Орталық Азиядағы ең үлкен күн электростанциясын құрылысын бастаудағы бүгін алғашқы қадам. Осы бір жақсы оқиғамен мен осы Саран жұртшылығын, Қарағанды жұртшылығын құттықтағым келеді. Жаңа электр станциясының қуаттылығы 100 мегаватты құрамақ, нысанның жалпы аумағы 160 гектар жер. Приступать будем к строительно-монтажным работам, модернизировать 110-ю линию, 35-ю линию и, соответственно... Күн электр станциясының шығаратын электр энергиясы қымбатқа түседі. 1 киловатт үшін 36 теңге көрінеді. Тұрғындардың қалтасына ауыр тимесін деп жауаптылар электр жүйесін әр тоқ көзіне үлестіруді көздеп отыр. Яғни негізгі ірі электр станциялары бұл қуатты өз меншігі ретінде сатады. Айта кету керек, электр жүйесімен тек Саран қаласының тұрғындары ғана қамтылмайды. Вот смотрите, она дорогая. Күн электр станциясының қуаты қымбат, бірақ алғашқы кезеңде құндырақ болады. Тұрғындарға ауыр болады деп ойламаймыз. Инвесторлар Саран күн электр станциясының қуаттылығы шамамен 8 жылда өтелетін айтады. Сөздерінше, Саран мен Қарағанды облысының тұрғындарына энергия көзінің қымбатшылығы сезілмейді. Да, у нас стоит 1 киловатт. 1 киловатт үшін 36 теңге. Бірақ қарап отырсаңыз, өзге қалаларда да осындай бағамен энергия беріледі. Дегенмен бағалардың барлығы тексеріліп отырады. Күн электр станциясының құрылысы қуат тапшылығына да оң әсерін тигізбек. Оның үстіне экологияға да зияны келмейді. Ал жобаның жылдық қуаттылығы сағатына 145 миллион киловаттты құрайды. Станцияның атқаратын қызметіне 15 жылға кепілдік беріледі. Және электр станциясының тоғы Қазақстанның әр тұрғынына қол жетімді болады. Инновациялық жобалардың қатарына енген станцияның құрылысы Экспо 2017 көрмесінде ұсынылмақ. Мейрамгүл Салқынбаева, Олжас Ғаббасов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы.